Атырауда заңсыз балық аулағандар ұсталды. Пысықайлар түнделетіп, Қиғаш өзеніне барып, қармағына балық қауып, қанжығасын майланған. Алайда шұғыл тексерістің нәтижесінде қылмыстары әшкереленді. Тексеру барысында мотоқұрылғыға екі азаматтың 4 тана қапқа тиеген су маржандары анықталған. Қоржын ішінде 195 кг сазан, 7 кг жайын болған. Бүгінде олар Амангелді кооперативіне тапсырылды. Мемлекетке келген залал көлемі 1 млн 57 мың 995 теңге. Заңаясында Қазақстан Республикасының аумақтық суларының және теңіз ішкі суларының режимдерін бұзу бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 512 бабы 1 тармағы бойынша әр азаматқа 29 170 теңге көлемінде айыппұлдар салынды. Аталған дерек бойынша ақпараттық есепке алу кітабы, тіркелген материалдар Құрманғаз аудандық полиция бөліміне процессуалдық шешім қабылдау үшін жолданды. Аталған дерек бойынша тергеулер әлі де жалғасуда.